Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Елімізде жол құрылысының сапасы сын көтермейді. Президент соңғы жолдауында осылай деп айтқан болатын. Тиісті жұмыстар уақытылы және сапалы жасалмайды. Міндетін адал атқармаған компаниялар заң бойынша жауапқа тартылады, деді мемлекет басшысы. Жыл басынан бері бір ғана Маңғыстау облысында жолдардан 24 ақаулық табылған. Мамандар 797 шақырым жолдардың жағдайын тексеріп, бірқатар учаскеде асфальт бетон қабаты бұзылғанын анықтады. Сол аумақта құрылыс жүргізген мердігер мекемелер барлық кемшілікті өз қаржысына түзетуге міндеттелді. Маңғыстау ауданына қарасты Шетпе мен Қызан ауылдарын осы жол қосады. Қазіргі кезде трассаның 49-85 шақырымы, көпшілік тасмұғын мәстек деп атайтын учаскесі қайта құрылымдаудан өтіп жатыр. Кейбір бөлігінде асфальт беті терең ойылып, көлік қозғалысына кедергі келтіріп тұр. 5 жыл бұрын жөнделген жолдың қазіргі күйіне тұрғындар наразы. Сапасыз ешқандай жол бұзылып жатыр. Мына беттегі жол дәл жүріп жатқан жоқ, дұрыс қалай екенін білмеймін. ПГС жоқ дейді, тағы бірдеме жоқ дейді. Грейдер жолымыз жүруге жарамсыз. Жолдардың жай-күйін тексеретін уәкілетті мекеме қызметкерлері Шетпе Қызан трассасына бірнеше рет барып бақылау жүргізген. Кейбір учаскеде асфальт қабаты өтілуінен терең шұңқырлар пайда болған деген қорытындыға келді. Айтуларынша, жол құрылысының талапқа сай жүргізілмеуіне сапасы төмен материалдардың қолданылуы, сондай-ақ білікті жұмысшының аздығы себеп болған. Маңғыстауда жолдардың жағдайын тексеруші орган 7 айда 251 рет бақылау өткізіп 1334 сынама алған. Соның 200-ден астамында нормативті құжаттар талапқа сәйкес болмай шыққан. Жылдың соңына дейін аймақта 165 шақырым жол жөнделеді. Құрылыстың сапалы жасалуы жіті назарда ұсталады, дейді мамандар. Жаслан Мұхамұқағали, Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Батыс Қазақстан облысында бүтіндей бір отбасы жол апатынан қаза тапты. Оқиға 17 қыркүйек күні сағат 19:30 шамасында республикалық маңызы бар Самара-Шымкент тас жолының 290 шақырымында тіркелді. Теректі ауданының Бекей кенті жанында ауыр жүк көлігі мен Лада Приор автокөлігі соқтығысып, салдарынан 6 адам оқиға орнында көз жұмған. Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, қаза тапқандар ерлі-зайыптылар мен олардың 4 баласы. Үлкені 12 жаста, ең кішісі 1 жаста. Сондай-ақ, жүк көлігінің жүргізушісі де зардап шеккен. Полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтауда. Екі аяғынан айырылған ақтөбелікке халыққа қызмет көрсету орталығында баспалдақпен тізерлеп көтерілуге тура келді. Тізеден төмен екі аяғы ампутацияланғаннан кейін ер адам мүгедектер арбасына таңылған және бұл жолы қажетті құжаттардың шаруасымен халыққа қызмет көрсету орталығына барған. Жұмыс істемейтін жедел саты мәселесі мүгедек жанға қиындық туғызып, зығырданын қайнатыпты. 45 жастағы Вячеслав мүгедектігін 8 жыл бұрын екі аяғын тізесінен төмен ампутациялағаннан кейін алған. Мүгедектерге арналған интернатқа құжаттарды рәсімдеу үшін ер адамға халыққа қызмет көрсету орталығына кіру керек болды. Себебі бұл қызмет онлайн режимде үйде жасауға қол жетімсіз екен. Ғимараттағы арнайы жеделсаты ұзақ уақыттан бері жұмыс істемейді. Сондықтан мүмкіндігі шектеулі жан мемлекеттік мекемеге өз күшімен кіруге мәжбүр болды. И обратно также лифт открытый. Кері дәл солай. Лифт ашық, бірақ лифт жұмыс істемейді. Бізге халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері қалағаныңыздай көтеріліңіз деп жауап берді. 14-14-ке біз қоңырау шалдық. 17-ші рет хабарласқанда ғана телефонды алды. Бірақ бізге сіздің сұрағыңыз бойынша үйге ешкім бармайды деп жауап берді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері іске араласқаннан кейін ғана жеделсаты бірден қосылды. Мемлекеттік корпорация электр қозғалтқышындағы ақаулыққа байланысты лифт өшірілгенін түсіндірді. Қауіпсіздік ережелеріне сәйкес пайдалануға тыйым салыныпты. В качестве альтернативы был установлен гусеничный лифт. Істен шыққан құрылғының орнына балама ретінде шынжыр табанды жедел саты орнатылды. Сонымен қатар ұзақ уақыт бойы қантарылған ақаулы көтергішті жөндеуге қаражат бөлінген. Істен шыққан құрылғының орнына балама ретінде шынжыр табанды жедел саты орнатылды. Сонымен қатар ұзақ уақыт бойы қантарылған ақаулы көтергішті жөндеуге қаржы бөлінген. Әмина Мақсұтова, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жақыпбар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.
Бәтерек ауданның өркен ауылында құрылыс жұмыстары қарқын алған. Ауыл балалары жаңа жылғар саңында жаңадан бой көтерген оқу ордасында білім алатын болады. Елді мекеннің жолы жөнделіп, қараша халық жол азабынан арылды. Бәтерек ауданында сапар аясында Ақжол партиясының жұмыс тобы қосынсан құрылысымен танысты. Өркен жалпы орта білім беретін мектебінің оқушылары жаңа оқу жылын әзірге ескі ғимаратта жалғастырды. Ал қараша айында ауыл балаларына жаңа мектеп есігін айқара ашпақ. Мұнда КПО Биби компаниясының әлеуметтік жобалары есебінен 108 орындық білім ясының құрылысы басталған. Қазіргі күні құрылысшылар ғимараттың төбе жабындысына кіріскен. Ішкі әктеу әрлеу жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Біздің ауыл үшін, мектеп үшін, оқушы балаларымыз үшін жаңа мектептің бой түзегені біз үшін үлкен қуаныш. Өйткені біздер жаңа бейімделген мектеп ғимаратында оқып жатырмыз қазіргі таңда. Онда көп кабинеттер, жаңа құрылғылар көбіне жетіспейді. Енді мына алдағы қараша айларында жаңа мектеп қолданысқа беріледі деп үміттеніп отырмыз. Берілсе біздің балаларымыз үшін ол үлкен мүмкіндік. Өркен ауылындағы ірі жобалардың бірі ауыл ішілік және елді мекен жолын күрделі жөндеу. Жол сапасының нашарлығын айтып келген тұрғындар тегістей жолға биыл қол жеткізіп отыр. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет, Бәйтерек аудандық мәслихат депутаты Думан Шанов өркендегі қос бірден нысан құрылысымен танысты. Бәйтерек ауданы бойынша үлгілі ауыл қатарына қосылуға тырмысқан ағайынның еңбегі еш кетіп жатқан жоқ, дейді Думан Мұғалұлы. Өркен ауылын үлгілі ауылдар қатарына қосамыз деген үлкен жоспарымыз бар. Бәйтерек ауданында екі ауыл сол жоспарға енді, соның бірі Сұлукөл ауылы болса, екінші осы Көшім ауылдық округіне қарасты өркен ауылы. Енді өркен ауылының бір айта кететін жағдай, жастары болсын, ауыл тұрғындары болсын, өте ұйымшыл ауыл. Соның арқасында аудан әкімі Марат Құпанұлы бар, мәслихат осында үлкен тапсырма беріп, осы ауылды үлгілі ауылдар қатарына қосайық деген жоспар болды. Сол бойынша жұмыстан жатыр. Ауыл азаматтары өз күштерімен қолданыстан шыққан асфальт жабындысын пайдаланып, мектепке апаратын тротуар салған. Сондай-ақ бұл ауылда ауызсу құбырын тарту жұмыстары жүргізілуде. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Қасым Жомарт Кемелұлының бірінші қыркүйектегі елге жолдауында аудан әкімдерін сайлау туралы мәселе қозғалған болатын. Сол бұйрық негізінде Батыс Қазақстан облыстық аумақтық сайлау комиссиясының мүшелері дөңгелек үстел өткізді. Онда облысымыз бойынша үш ауданның әкімін сайлау мәселесі талқыланды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Облысымыз бойынша 12-ші қыркүйек күні мәслихаттың отырысы өткен болатын. Сол отырыста сайлау өтетін үш аудан айқындалғанды. Олар Бөкей ордасы, Қаратөбе, Тасқал аудандары. Сондай-ақ сайлау күні нақтыланды. Сайлау 2023 жылдың 5-ші қарашасы күні өтеді. 15-ші қыркүйек сайлау өтетін аудандар жарияланып, сайлауға түсушілерді ұсыну ашық деп бекітілді. 16-шы қыркүйек пен 5-ші қазан аралығында жүргізілетін болады. Кандидаттар келесі тәсілдермен ұсынылмақ. Белгіленген тәртіппен тіркелген саяси партиялар өз мүшелері арасынан бұл ретте саяси партиялар бір сайлау округінде тек қана бір кандидат ұсына алады. Өзіміздің ұсыну тәртібімен дауыс беруге құқығы бар тиісті округ сайлаушыларының жалпы санының кемінде 1% қолдауымен ұсынған кандидаттар болмаған не ұсынып немесе ұсыну мерзімі аяқталатын күнгі бір кандидат ұсынған жағдайда жоғары тұрған әкім тиісінше екі немесе бір кандидатты ұсынуға құқылы. Қазақстан Республикасы мемлекеттік басқару және өзін өзі басқару туралы заңының 36-2 бабында көзделгендей аудан әкімдігіне кандидат болып Қазақстан Республикасының азаматы 25 жасқа толған жағдайда өзін өзі ұсынылады немесе партияның атынан ұсынылуы мүмкін. Жаңада енді алдында талаптар айтып кетті. Міндетті түрде мына мемлекеттік саяси лауазым болғаннан кейін жоғары білімі болу қажет.
Сайлауға кандидаттарды тіркеу 25 күнге созылатын болады. Яғни 10-шы қазан күні кешкі сағат 18:00-де тіркеу аяқталады. 11-шы қазаннан бастап үгіт-насихат жүргізу басталып, 4-шы қарашаға дейін жалғасын табады. 4-шы қараша тыныштық күні деп белгіленген. Ал 5-шы қараша дауыс беру таңғы сағат 7-де басталып, кешкі сағат 8:00-де аяқталады. Сайлаушылар дауысын есептеу үздіксіз, үзіліссіз 12 сағат ішінде жүргізілмек. Яғни 15-ші қыркүйектен бастап аудандық аумақтық сайлау комиссиялары болсын, облыстық аумақтық сайлау комиссиясы болсын, әкімдіктің ресми интернет ресурстарында өздерінің ақпараттарын орналастырып бастайды. Барлық жұмыс осы бүкіл облыстық және аудандық аумақтық сайлау комиссияларының жұмысы күндізбе жоспарға сәйкес және бекітілген мейлі жоспарға сәйкес жүргізілетін болады. Сайлау комиссиялары жалпы қолжетімді коммуникацияларды түгел пайдаланады. Соның ішінде жаңа айтып отқандай, әкімдіктің интернет ресурстарында өздеріңіз байқап жүрсеңіздер, арнайы сайлау деген арнайы рубрика бар. Асланбек Құбашев атап өткен айларда аумақтық сайлау комиссиялардың шешімдері, сайлау учаскелерінің шекаралары, оның құрамы, орналасқан жері тізімі болады. Тіпті кандидаттардың кездесу кестесі де толық сол сайтта жарияланатын болады дейді. Сондай-ақ 2021 жылдан бастап сайлауалды онлайн бағдарламалар енгізілетін болады. Яғни дауыс беруші өзінің учаскесін сол арқылы тексере алады. Онлайн сервисінің қызметі осы 2021 жылдан бастап қызмет атқарды. Осы онлайн сайлау болатын күні онлайн сервис деген сервис қызмет жасайды. Бұл егер сайлау учаскесіне келген адам өзінің тізімінен тапқан жағдайда жаңағы дейтін арыз жазу арқылы өзінің онлайн базадан теріп жаңағы өзінің қосымша тізімге қосу мүмкіндігіне ие болады. Ол енді барлық учаскелерде болмайды, тек сайлаушылар саны 1,500-ден артық учаскелерде тіркеледі. Енді бұл учаскелерге жаңағы интернет тарту, байланыс компьютер орнату бойынша жұмыстар атқарылатын болады. Президенттің жарлығымен аудандық сайлау бекітіліп, жергілікті сайлау комиссиялардың шешімімен күні белгіленген аудандық әкім сайлауының шешімі әділ болады деген сенімдеміз. Әрбір дауыс беруші өзінің таңдауын жасай алады. Кімді лайықты деп білсе, соған дауыс берулеріне ешкім кедергі болмайды. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Еркебұлан Серікұлы, Марлен Есқалиев, Нұрлан Шамгонов, ТТК42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданында су мұнарасының құрылысы аяқталуда. Шоқтыбай ауылында су мұнарасының құрылысы 2 жыл бұрын басталған болатын. Алайда жұмыстар ұзаққа созылды. Нәтижесінде әкімдік басқа мердігер іздеуге мәжбүр болды. Енді халық ауыз сумен қашан толық қамтылады? Арна тілшісі айтып берсін. Бүгінде Шоқтыбай ауылында 60 үй бар, 230 адам тұрады. Мұнда 3 әлеуметтік нысан жұмыс істейді. Медициналық пункт, мектеп және мәдениет үйі. Бірақ ауылда таза ауыз су жоқ, сондықтан адамдар құдықтарды пайдалануға мәжбүр. Ауылда су құбырының құрылысы 2 жыл бұрын басталған, бірақ мердігер істі соңына дейін жеткізе алмады. Құрылыс жұмыстары 2021 жылы сәуір айында басталған болатын. Бастапқы мердігер Дәнекер жауапкершілігі шектеулі серіктестік болған. Алайда 2022 жылы жұмыстарын атқармағандықтан сотқа тапсырыс беруші ретінде сотқа арыз талап жолданып, келісімшарт бұзылды. Бюджеттен жобаға 206 миллион теңге бөлінді. Қазір мұнда тазарту сүзгілерін орнату бойынша соңғы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басты мақсат тұрғындарға қолайлы жағдай жасау. Басталған тірлік міндетті түрде сапалы аяқталуы тиіс. Дәл қазір соңғы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда Шыңғырлау ауданының 93% таза ауыз сумен қамтамасыз етілген. Осы су құбырын пайдалануға бергеннен кейін сумен қамтамасыз етілген тұтынушылар саны тағы 1%-ға өседі. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК42 телеарнасы. Оралда электронды темекі тартушылар көбейіп барады. Бұл туралы да дәрігерлер айтып отыр. Жағдай мәз емес, өйткені өкпеге күтім керек. Күтім үшін түтін керек деушілердің қанша екенін ешкім білмейді. Себебі электронды темекіге тәуелділерді түгендеуге оқу орындары асығар емес. Электронды темекіге әуестердің дені жастар. Өйткені әдемі безендірілген веб сәнді тауар секілді құтысында қанша қуаты қашанға дейін қолдануға болатыны көрсетіледі. Осыған қызыққан жастар оны гаджет ретінде бір-біріне сыйға тартады. Электронды темекіден түтін шықпаған мен буын орамында улы химиялық заттар өте көп. Құрамындағы никотин де темекіден аз болса да зияны орасан. Адамның тыныс жолдары бітеліп, тіпті обыр секілді онкологиялық ауруға шалдығуы мүмкін. Тіпті кәдімгі шылымқорлар секілді біртіндеп тәуелді бола бастайды.
Дәрігерлердің айтуынша, электронды шылымдағы никотин миға 8 секундта тарайды екен. Тамырды тарылтатын никотин жүрекке жүк түсіреді. Оның жүкті әйелге зиян орасан. Никотин тіпті жасушаларды өзгертіп, келер ұрпаққа да әсер етеді. Сондықтан темекінің барлық түрінен мүлдем бас тарту керек дейді мамандар. Одан құтылу үшін адам деген бірінші өз-өзіне мақсат қоя білу керек, бірінші сезіне білу керек, ол нәрсенің қауіпті екенін. Бұрын соңды бір қорап темек шеккен болса, егер оны қою мақсатында алға қарай жұмыстанатын болса, күніне жарты қораптан шегіп, адам санасында, яғни мен қоям, мен бұны тастайым деген ниет болмаса, онда басқа істеген шаралардан ешқандай пайда болмайды. Мамандардың айтуынша, вейптің белгілі бір мемлекеттік стандарт жоқ. Мысалы, бір тал темекіде 1-2 миллиграмм никотин болса, вейптегі никотин одан да 10 шақты есе көп. Осылай уланған вейпкерлердің ауыз қуысын жара басады. Бірақ дәрігерлерге баруға асықпайды. Бүгінде әлемнің 32 елінде темекінің осы түріне тыйым салыныпты. Енді олардың қатарына Қазақстанда қосылды. Әзірге еліміздегі вейп-шоптар еш кедергісіз жұмыс істеп тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қадірмен телекөрермен бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.